Так, видео басталды ма екен? А, басталыпты. Подписчиктермен амандасып кетейін. Бәріне сәлем, достар. Сіздермен бірге мен, Бейбарыс. Және, достар, бүгінгі біздің видеода біз клавиатура әлемінде максимум бара алатын жерімізге дейін барамыз. Достар, видеоны бастамай жатып сендерге айтып кетерім. Короче, 100 подписчикке аз қалды, давайте жеткізіп тастайық. Және де, достар, осы видеоға лайк басып, комментарий жазып кетейік. Сонда келесі видеолар тез шығады. Айтпақшы, аты кім еді? Нұрасыл ма, әйтеуір бір бала келесі бөлімді түсірші деген соң түсіріп жатырмын. Әйтпесе 99 ночидан түсірейін деп жатыр едім. Сол баланың арқасында осы видеоны түсіріп отырмын. Әйтпесе түсірмейтін едім бұл видеоны. Кеттік, ал көп сіз видеоны бастайық, кеттік. Мынаны алып тастайық. Болды. Өткен видеода біз 54-ші левел 505 кубок жинаппыз. Бұл видеода 1000 кубоктан асыратын шығармыз. Кеттік, көрейік. Айтпақшы, алдыңғы видеода мен дауысым жай шығып қалған ба, соны байқап қалдым ше. Осы видеода да дауысым жай шығып қалмасын. Оп. Уже ана жерден ана жерге шейін секіре саласың ғой. Мына жерде кішкене күте тұруымызға тура келеді. Ай! Ё-моё. Кеттік, ал қайта жалғастырамыз. Ана жердегі клавиатуралар қайда? Сәл пәл сет ұстамай тұрғаны бар енді. Кеттік. Тастаймыз. 55-ші деңгей болдық. Мынау өтіп кетсін. Йо! Тез қимылдаған соң бұрылып кетеді екен. Оп. Ой. Хоп. И хоп. Достар, бұл видео қызық болып жатса, комментария қызық болды деп жазып кетейік. Хоп. Ева, көріп тұрсыздар ма? Анаған жетейін деп қалып тұрмын ғой, почти. Өткен видеода біз артынан мынандай іс сатып алдым 500 кубокқа. Осы кубоктың арқасында 1,5 есе көп беріп жатыр. Так. Мынаны өте аламын деген ойдамын. Оп, өттім. 55, 55. Менде дәл 55-ші деңгей. Мына осы жер ең қиын ше. Айттым ғой. Сол жерден қанша рет өтуге тырыстым, өте алмадым бірақ. Достар, мен біраз кубок жинадым. 1709 дейді. Келесісіне 2,5 керек. Ананы зорға жинадым ғой мен. Уф. Сәл беговойда тұра тұрып, короче, левел көтерем. 60-шы левел боламын да, анау паркурды өте аламын ба көрем. Сәл күте тұрыңыз. Достар, мынау жай көтеріліп жатыр. Мен мынаны күтіп тұра алмайтын сияқтымын. Тағы бір тексеріп көрейін. Уа, уф, жеттім біріншісіне. Бұл оңай. Бұл да оңай, мен ең қиыны осы. Достар, жеттім. Оп. Оп. Ой, блядь. Мә. Қайтадан келдім. Оп. Так. Хоп. Мә. Эх. Қайтадан келдім. Осы жолы өте алмасам, мана кубоктарды алып 2500-ге жеткізіп, сосын өтетін боламын. Так. Хоп. И хоп. Уф. Оп. Мен жаңа осы жерден қалып қалдым. Оп. Вообще. Хоп. Хоп. Екі жаққа айырылып кетеді. Уф. И хоп. Мә, достар, мынау қиын болады. Мынаны алып кете салайын. Болды, енді 300 кубок қалды. Және де мен 2500-ге қандай еді? Әйтеуір тез жүгіретін боламын. Хоп, кеттік. Осы ойында ивентке қатысқанымды қаласаңыздар, комментарий жазып кетейік. Оп. Зорға үлгерген соңынан. Кеттік. Тормоз, тормоз, ей, бош. Кеттік. Хоп, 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 хоп и хоп. Yes! Кәне, қаншадан берді? 750 перерождение. Енді менде 3 х болады. Нөлінші уровень уже. 20, 25, 27, 28, 29, 30 болды. Кеттік. Асықпай кете берейін. Айтпақшы, мынаны алайын. Жарайды, тез дамимын зато. Бірақ жаңағыдан жай, жай дамып жатырмын. Ничего. Хоп и еба, енді 1200-ден беріп тұр. Видео өз мәресіне жетті. Сендермен болған мен, Бейбарыс. Қош, сау болыңыздар, амандықта кездескенше.